Талғар, Іле, Қарасай ауданын басып өтетін құны 180 миллиард теңге болатын Алматының үлкен айналмалы жолының құрылысы басталды. Кең жолақты күре жолға мемлекет қаржысынан бір теңге де жұмсалмайтын айта кетейік. Алты жолақты автобанға ақша салып отырған, яғни инвесторы Түрік-Корей консорциумы. Құрылыс компаниялары жолға салған өз қаржысын 15 жылда қайтарып алмақшы. Сондықтан жолды ақыл етеді. Ауқымды жоба 4 жылдан асам уақыттың ішінде салынып бітуі керек. Алматы облысының Қарасай, Іле, Талғар аудандарын басып өтетін жолдың ұзындығы 66 шақырым. Түрлі мақсаттағы ірілі ұсақты 40 көпір, үлкен 8 жол айрық салынады. Үлкен айналма магистраль 19 автомобиль жолымен, 2 темір жолымен айқасады. Құрылыс жұмыстарына 3000 адам тартылған. Олардың 90% жергілікті тұрғыннан жасақталады екен. Ал 15 жылда өз-өзін ақтау үшін ақылы жолдың құны бір көлікке 210 теңге болып бекітілген. Ал шамамен 20 жылдан кейін сөйтін қаржы 208 миллиард теңге. Жоба іске қосылса Алматы көшелеріндегі көлік легі 60% азаят дейт мамандар. 15 жарым жылда ақылы болады, сол қайдан ашадан қайтарылады инвесторлар. Инвесторлар консорциум өз қаражатынан қаржыландырады, бірақ одан басқа Европейский банк, Азиатский банк, жаңа Ислам даму банкілер осы қаржыландыру проекті қатысады.